солтүстік корея тағы орта қашықтықта ұшатын баллистикалық зымыранды ұшырды мұны ақш тынық мұхитты қолбасшылығы да нақтылады бұл туралы риа новости хабарлайды зымыран корей түбегінің шығыс шығалауынан жапонияға қарай бағытталған америкалық әскерилер зымыранның жапон теңізінің бейтарап аймағына құлағанын айтады оңтүстік корея әскерилерінің мәліметінше зымыран тоғыз минут бойы ұшып алпыс шақырым қашықтықты жүріп өткен мұны ақш тың мемлекеттік хатшысы рекос тиллерсонда растады жапония билігі солтүстік корея басшысының ісін айыптап пхеньянға наразылықтарын білдірді сирияның идлиб провинциясында әуе соққыларынан алпысқа жуық адам мерт болды оннан астамы бала соққы кезінде улы газ пайдаланылған деген болжам бар себебі тұрғындардың тыныс алуы қиындаған әзірге әуе соққысына жауапкершілікті ешкім мойнына алмады жергілікті дәрігерлердің айтуынша марқұмдар саны әлі де артуы мүмкін өйткені зардап шеккендердің барлығына бірдей көмек жетпей жатыр бұдан кейін идлиб провинциясындағы әуе соққылары халықаралық талқыға арқау болды әлемдік қауымдастық мұны химиялық шабуыл деген пікірде ақ басшысы Дон дональд трамп химиялық шабуылға жауапкершілікті башар ассад режимін артып отыр оқиғаға байланысты сирия оппозициясының ұлттық коалициясы біркен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің шұғыл жиынын өткізуге шақырды олар елде химиялық қару мен шабуыл жасау дерегі бойынша тексеру жүргізуді сұрайды колумбияның мокоо қаласында жүріп өткен селден кейін қайта қалпына келтіру жұмыстары басталды табиғи апаттың салдарынан үш жүзге жуық адам мерт болды екі жүз алпыстан астамы жараланған екі жүз жан із түссіз жоғалғандар қатарында жергілікті билік құрбан болғандар санының әлде арту мүмкін деп отыр елдегі апат нөсер жауынның салдарынан болған колумбиядағы әлеуметтік экономикалық экологиялық салаларға төтенше жағдай жарияланып барлық қаржы табиғи апатпен күресуге жұмсалған селден қираған аудандарды қалпына келтіруге қру қруар қаржы бөлінген гонконгтағы бассаудада қызғылт жұлдыз атты әлемге әйгілі гаухар тас рекордтық бағаға сатылды асыл тас небары бес минуттың ішінде иесін тапқан салмағы елу тоғыз бүтін оннан алты карат болатын қызғылт жұлдыз тарихта саудаға түскен ең үлкен қызғылт түсті гауһар оны гонконгтық фирма жетпіс бір бүтін оннан екі миллион долларға сатып алды асыл тастың саудадағы алғашқы бағасы бұл бағадан он бес миллионға төмен болған бұған дейінгі рекордтық баға көгілдір аппенгеймер деп аталатын гауһар тасқа тиесілі болған өткен жылдың мамырында ол елу миллион долларға сатылған еді өңделмей тұрған кезінде қызғылт жұлдыздың салмағы жүз отыз екі бүтін оннан бес карат болған асыл 1999 мың тоғыз жылы африкадағы кен қорынан табылған астрахандағы полиция қызметкерлерінің өліміне қатысты іздеу жарияланған қазақстан азаматы атыраудан табылды бұл жөнде қазақстан республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетіне сілтеме жасап тенгри News хабарлайды 27 жастағы кизатов әлібек батырбекұлы вахталық әдіспен кәсіпорындардың бірінде жұмыс істеу үшін елге 31 наурызда келген анықталған алдын ала мәлімет бойынша ол қарулы шабуылға қатыспаған қазіргі кезде жасалған қылмысқа қатыстылығын анықтау үшін күдіктіні ресейлік тарапқа беру мәселесі қарастырылуда оңтүстік қазақстан облысында табиғи жамағат ұйымының жеті мүшесі діни насихат жүргізген үшін сотталды сайрам аудандық соты елімізде тыйым салынған діни ағымның мүшелерін түрлі мерзімге бас бостандықтарынан айырды деп жазады қазақпарат топтың жетекшісі мен оның көмекшісі 4 жылға сотталды бұған дейін кепіл түріндегі бұл тартпау шараларымен жүрген олар жалпы режимдегі колонияда жазаларын өтейді ал қалғандар алдағы бір жылдарын қоныс колониясында өткізеді сотталғандардың барлығы сайрам ауданының тұрғындары ешбірі кінәларын мойындама Столған кезде діни кітаптар тәркіленген топ мүшелері екі мыңыншы жылдардан бері теріс ағымның жетегінде жүрген ақтөбеде сұйылтылған газды шетке сатумен айналысқан ұйымдасқан қылмыстық топ әшкереленді бұл туралы ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің басқарма жетекшісі артур Хайрудинов мәлімдеді жедел іздестіру операциясын бас көлік прокуратурасы мен мемлекеттік кірістер ұлттық қауіпсіздік ішкі істер департаменттері бірлесіп жүргізген облыс тұрғындарына арналған сұйылтылған газды ас көлемде өзге елдерге заңсыз тасып сатқан топтың жолы кесілген газ таратушы ұйымның аумағында қылмысқа қатысы бар адамдар ұсталып тінту жүргізілген қазір жедел тергеу жүріп жатыр аймақта жүз отыз бір адам жер тұр жер кезегі автоматтандырылған жүйеге ауысқалы бері бес адам тізімнен шығарылған ал былтыр жеті мың астам жер учаскесі жеке тұрғын үй құрылысына бөлінген облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы қабай сәрсенғалиевтің айтуынша биыл облыстың он төрт тұрғынына жер беру жоспарланған алғашқы шайда айда олардың алты жүз сексен ғана жер алып қазір жерлер екі мың алтыншы жылы тұрғандарға беріліп жатыр ал ресейге ұзақ жылдардан бері жалға беріліп келген сынақ полигоны жуырда еліміздің меншігіне қайтарылды басқарма басшысы жерлерді мамандардың тексергендігін айтады елбасының жарлығы шығысымен биыл мұғалжар шалқар байғанин аудандары бойынша үш жүз гектар ауыл шаруашылығы жерлері тұрғындарға пайдалануға беріледі мәртөк эксп экспо халықаралық көрмесінің билетін сата алмай отыр бар болғаны 12 билет өткен қазір аудандағы қазпошта бөлімшелерінде құны 4 алты мың теңге болатын көрме билеттері сатылымға түсті жоспар бойынша аудан мың жарым адамды көрмеге аттандыруы тиіс алдағы уақытта астана қаласында оқып жатқан студенттер де атынан көрмеге қатыстырылмақ қазіргі кезде астанадағы біріншіден студенттермен жұмыс жасалып қанша студент бар аудандан? қай вузда оқиды соларға мүмкіндігінше демеушілер арқылы билет алып бергіміз келіп отыр олар еркін қатысын, әсіресе волонтер ретінде қатысуға мүмкіндігі болады екіншіден үздік оқитын оқушылар тізімі жасалды осы каникул уақытында апаруға сонымен қатар әр он үш округтен біздер он ардагерден мүмкіндік болса бөліп бөліп апаруды жоспарлап отырмыз ақпараттар легі өзге де жаңалықтарды үш даблю нүкте екі тв нүкте kz сайтынан оқып біле аласыздар